түркияның ұлттық барлау бөлімшелері күрт жұмышы партиясының сириядағы әскери нысандарына соққы берді операция барысында қарулы топтың қару жарақ оқ дәрі қоймасы шабуыл және диверсия бөлімшелері орналасқан ғимараттар жойылған түркия билігі сирия мен ирактағы күрт ұйымдарының инфрақұрылымы мен энергетикалық нысандарына соққы беру заңды деп мәлімдеді қазанның бірінде анкарада болған жарылыстан кейін түркия аумағында терроризмге қарсы операция басталды оған он мың қауіпсіздік қызметкері жұмылған